Осы өзінің бишілері бар клубта. Бишілер керек жоқ дейді. Эстрада әншілерінен күтеміз. Ой, биші өзіміз бишіміз ғой, өзіміз билейміз. Бишілер жағаласын. Талған ағамыздың атынан өлең айтуды өтінеміз. Өтінеміз дейді. Ал, жігіттер мен қыздар, міне, менің бауырларым өтініп жатыр. Билеттер керек жоқ дейді, бәріміз бишіміз дейді. Ішетіндер керек жоқ па, ішетіндер? Ол да керек жоқ. Жезделеріміз бар деп біздің. Жезделеріміз қатырады екен енді оған. Басқа не, ұрыс жанжал шығаратын анау мынау Сценарий ма? Сценарий да керек емес. Өзімізде бар әпшелеріміз. Сценарий қоятын әпшелеріміз бар. Хайуандар өздерінше. Біз жақсы жағынан көрсетеміз өзімізді, келіндер. Біз басында жаман жағында жүретін. Жоқ. Сіздер экранда жүресіздер.